Ербон База, сіз әлгінде мына амалдап жатқанымызды айттыңыз ғой. Кейбір тауар түрлерін басқа мемлекеттерден тіке алдырып жатырмыз дедіңіз. Тауарлар таңбалау мәселесіне тоқталдық. Айтыңызшы, мына Еуразиялық экономикалық одақ аясында біздің өзіміздің отандық кәсіпкерлерге қандай да бір кедергілер бар ма? Олар сіздерге арызданып шағымданды ма осы мәселе бойынша? Жалпы Еуразиялық экономикалық одағы туралы айтатын болсақ, осы одақтың өзінің плюсы да, минусы да бар. Плюсы жалпы енді біздің отандық өнім шығарушыларға 130-140 миллиондық нарық ашылып жатыр Ресейдің, және Беларусия, Арменияның нарықтары ашылып жатыр. Ол үлкен плюс. Барып өз тауарларын сатуға мүмкіндік бар. Алайда енді екінші жағынан жалпы енді бәсекелестікті дамытуға да өз әсерін тигізеді. Яғни ішкі нарыққа жұмыс істейтін болса, енді тауарлардың сапасы өсіруге бәсекелестік болған жақсы. Нақты енді шетелдің, Еуразиялық экономикалық одағының тауарлары кірсе, біздің отандық өнім тауар өндірушілер осы солардың сапаларына, бағасына қарап, өздерінде жұмыстарын ұлғайтуға әрекет жасайды. Ол плюс. Екінші жағынан енді минустарын айтатын болсақ, әрине біздің осы кәсіпкерлер тарапынан бізге шағымдар түседі. Енді кейбір тауарлар, мысалы Ресей, басқа да мемлекеттерге кірген кезде шектеулер қою әрекеттері орын алуда. Мысалы алкоголь өнімдерін, басқа да өнімдерін кіргізген кезде өздерінің ішкі шешімдері арқылы бір талаптар қойып, біздің өнімдерді өз нарықтарынан, кішкене нарықтарынан кіргізбейді. Сондай директор орын алды. Бұл енді қасақана жасалып жатқан болуы мүмкін ғой? Әрине. Біздің үкімет бұған қарымта ретінде қандай шара қолданды, немесе не істеп жатыр? Сіздер енді кәсіпкерлердің осындай арыз шағымын барлығын жинап, үкіметке тапсырдыңыздар ма, айттыңыздар ма, құлақ беріптіңіздер ме? Әрине, біз кәсіпкерлер тарапынан айтылатын проблемалардың барлығын үкімет басшылық назарына, министрліктер басшылықтар назарына жеткіземіз. Біз апта сайын осы вице-премьер Сұлтановтың алаңында кездесеміз. Апта сайын кәсіпкерлер қоятын проблемалар талқылаймыз. Ол жерде түрлі салалардың проблемалары, салық саласы бар, ауыл шаруашылық, кеден саласы бар, және осы отандық тауар өндірушілердің де проблемаларын сол жерде айтамыз. Енді үкімет шамасы келгенше осы проблемаларды Еуразиялық экономикалық одағының тиісті алаңдарына шығарып шешуге өз әрекеттерін жасайды. Мен әрине айту керек, барлық проблемалар шешіліп жатқан жоқ енді. Кейбіреулер шешіледі, кейбіреулер шешілмейді. Оның ішінде енді саяси де мәселелер бар шығар, бірақ енді барлығы шешіледі деп айтуға болмайды. Біздің кәсіпкерлер, сіз енді нарық ұлғайды деп жатсыз ғой, бәсекелестік артады деп жатыңыз. Біздің кәсіпкерлер осы нарыққа кәдімгідей жең түре кірісуге дайын ба, әлде тартына ма? Енді біз глобальны ойлайтын болсақ, жалпы даже мысал келтірейін сізге бар ғой. 80-ші жылдары Америка нарығына көптеген Япония машиналы, автокөліктері кірген. Сол кезде ішкі нарықты қолдаймыз, қорғаймыз деп үлкен кедендік салымдарын көтеріп қойған олар. Жалпы Японияның автокөліктері осы нарықтың бәсекелесті қамтамасыз ету үшін өздерінің сапасын көтерген, бағасын түсірген, оптимизация жасап, өздерінің процесстерін ұлғайтып, арзандау шығарған мәселелер. Сапасы биік, машиналар бірақ арзан. Кейін где-то 10-12 жылдан кейін осы кедендік салымдар алып тастаған соң, Японияның машиналары Американың нарығының көбісін басып алған. Яғни Американың кәсіпорындары үйреніп қалған, өзінің бұрынғы сапасымен, бұрынғы бағасымен шығара алып берген. А Япония күтіп-күтіп өзінің көптеген оптимизация жұмыстарын жасап, мүмкіншілік 12 жылдан кейін мүмкіншілік болған кезде, таможен кедендік салымдар алып тастаған кезде нарықты прям үлкен үлесін басып алған. Көрдіңіз бе? Біз енді сол Ресей нарығын дәл өсіп жараламыз деп ойлайсыз ба? Біздің енді айттым ғой, бұл жерде екі жақтан қарау керек. Бір жағынан бұл мүмкіншілік, екінші жағынан әрине шектеу бар. Енді Ресейдің тауар өндірушілермен бәсекелесу өте қиындау. Яғни олардың енді мүмкіншіліктері де үлкендеу. Жалпы осы глобалды үлкен компаниялар қарайтын болсақ, осы Еуразиялық экономикалық одағы құрылғандықтан олар
Ресейді осы енді бір экономикалық қандай болып қалды ғой, алаң болып қалды ғой. Сондықтан олар Ресейді сол инвестиционный үлкен партнер ретінде көріп, өздерінің үлкен логистикалық көлік хабтарын сол жерде ашады. Мен жаңа мысал қойдырдым ғой сізге, Procter & Gamble. Procter & Gamble-дың өзінің мысалы, өзінің қоймалары, немесе өздерінің бір логистикалық қоймалары бізде Қазақстанда жоқ. Олар тек Ресейде ашқан, и біз ол тауарларды Ресей арқылы алғанбыз, көрдіңіз ба? Осындай минустары бар жалпы. Жақсы, я енді мына әлім білмейтін әлектеп жатады ғой бізде. Бәлкім өзіміздің әліміз келетін мемлекеттермен серіктес одақтас болған дұрыс шығар. Экономикалық тұрғыда айтам. Жақсы, бұл сұрақтың енді сізге біршама қиындау тиіп жатқанын білем. Ербол мырза, уақыт та таяп қалған екен. Студиямызға келіп, бір емес екі бірдей мәселеге қатысты өзіңіздің пікіріңізді білдірдіңіз. Алғыс айтамыз.